Ассаламу алейкум, құрметті қазақстандықтар. Мен Шымкент қаласы тұрғыны Марат Қасымбек болам. Кеше осы YouTube Мұхаммеджан Тазабековтің айтқан уағыздарын тыңдадым. Осы Мұхаммеджанға қоятын сұрағым бар еді бір. Мұхаммеджан, мысал үшін айтайық, саған сұрақ. Мысал үшін сен жолда келатсың, жолда бір 4, 5, 6 жасар бір 5, 10 шақты бала бір күшікті ағашқа байлап қойып, таяқпен ұрып атса, тастармен ұрып жатса, шыңғыртып, сен не деп өтесің сол жерден? Ана балдарға қойыңдар, ұрмаңдар дейсің ба? Әлде ұра беріңдер, жақсы істеп асыңдар деп өтесің ба? Сұрақ саған. Әрине сен айтасың, ұрмаңдар, обал обал, оның да жаны бар деп айтасыңдар, дұрыс па? Айтасың. Ал енді сенің кешегі сөздеріңе қарасақ, Қытайдағы біздің қандастарымызды, мұсылман бауырларымызды, қазағың бар ма, өзбегің бар ма, ұйғырың бар ма, барлығын быт-шыттарын шығарып, түрмелерге қамап, ұрып, соғып, сондай қинап, азаптап атқанда сен көрмей жатсың ба? Сен естімей жатсың ба? Құрандарды ап шығып, кімнің үйінен Құран шықса, тасбих жайнамаз шықса, апарып оны 5 жыл, 6 жылға қамап атса, 10 жылдап қамап атса барлығын. Одан да, Жұма мүбәрәк болсын, айтың құтты болсын деген сөздерге, я болмасам ассалам алейкум деген сөздерге апарып қамап атқанын сен естімейсің ба? Айдан анық барлық дүние жүзіне аз таралды ғой бұл. Сен ана бір иттің баласына, иттің күшігіне балдар ұрып атса жаның ашып ажыратасың. Бірақ біздің қандастарымызды, мұсылман бауырларымызды сонша ұрып азаптап атқанына, үндемей отырғаныңа не дейсің сен? Қандай сөздер айтып атсың сен? Пайғамбарымыз салалсам айтпаған бедін. Мұсылмандар бір дене сияқты. Оның бір жері ауырса, оның барлық денесі мүшесі сезу керек деп. Қытайдағы мұсылман бауырларымыз сондай азапталып жатыр. Сенің жаның қиналды ма? Соны бір шығып айттың ба? Бір сөйледің ба? Қытайлар, біздің бауырларымыз қинамаңдар, азаптамаңдар мұсылмандар деп бір айттың ба? Сені барлық бүтін Қазақстан таниды. Соның үшін ойланып сөйлеуіңді мен саған мәслихат беретін едім. Мұсылманмын деп жүрсің ғой ақыр. Мұсылман болсаң мына Қытайдағы сол азапталып жатқандарға бір үндерің шықты ма? Кеше бір кісілер, үлкен кісілер айтады, бір мешіт салып едім, бекер салыппын дейді. А неге аға үйтесіз? Мешіт салғаныңыз үлкен сауап қой десем, сол мешіттің имамына барып, осы мына Қытайдағы азапталып жатқандарға бір дуа етіңіз десем, ой біз политикаға араласпаймыз деп айтады дейді. Мұсылмандарды азаптап жатқанына дұға қылған политикаға араласқан бола ма? Мына қазір осы дінді басқарып отқан осы нелердің барлығы сендер қазақтарды діннен бездіріп жіберіңдер. Енді дінге жақындап келіп жатқан мына мұсылман бауырларымызды жаңағы енді дінді үйреніп қадам басып келіп жатқандар сендер бездіріп жіберіңдер діннен. Неге десеңдер, сендердің мына істеп жатқан айтып жатқан уағыздарыңды, сендердің мынау осындай геноцид Қытайда болып жатқан жағдайды алдыға бірінші тартып шығатын сен мұсылман біздер болуымыз керек қой. Соны айтады олар. Неге мынау мешітте отырған имамдарың, дінбасылар неге олар үндемейді? Неге осы Қытайдағы мұсылмандардың қиналып жатқан солар бірінші айтпайды мұсылман болса? Құдайдан қорқпай ма олар дейді. Міне сөйтіп олар діннен безіп кетіп жатыр қазір. Егер мұсылмандар осындай болатын болса, керек емес имамдар осындай болса деп айтып жатыр. Енді Имам Малик жолда бір күні келе жатса, кішкентай бала бір жолында кетіп бара жатса, жолдың жағасында бір шұңқыр бар екен, шұңқырдан жаңа кішкене бала өтіп бара жатса, Имам Малик айтқан екен рахматуллахи алейхи, ей бала абайла, шұңқырға түсіп кетпегін деген екен. Сонда ана жас бала Имам Маликке қарап, ей ұстаз, бұл шұңқырға мен түсіп кетсем ештеңке емес, сіз түсіп кетпеңіз, сіз түсіп кетсеңіз сіздің артыңыздан барлық үмбет түсіп кетеді деген екен. Сендер қазір барлығын үмбеттерді шұңқырға түсіріп жатырмын деп ойламайсыңдар ма? Бірінші алда тұратын, қатардың алдында тұратын сендер едіңдер ғой. Бірінші ла илаха иллаллах мухаммад расулуллах деген үмбет біз емес пе едік? Мұсылмандарға осындай азап беріп жатқан үндемей отырғанымыз не ол? Сен кеше Назарбаевты сондай мақтадың, жақсы. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не деді? Досыңды алдында тұр көзінше мақтамағын демеген бе еді? Сен оны мақтайтын болсаң, шайтан келіп одан бетер уасуас етіп оны талтайтырып жібереді.
о мен сіз іштіңіз істей алмай қалар екен бұлар, мен болмасам бұлардың күндері құриды екен деген шайтан васпас беріп олардың ойын салып, ой салып оларға. Мұны сондай адамның қасиетін шыға жібереді деген екен. Міне, егер сен шын дос болсаң, шын дос болсаң, осы Назарбаевқа және оның отбасына ақиқат айтатын сендерсіңдер ғой, жерде тұрып жетім жесірдің ақысын жеп болмайды деп. Міне, біздің Қазақстаннан осынша нефт, газ, уран, енді айта берсек өте көп, барлығы сатылып жатыр. Сол әрбір қазақстандықтың, әрбір қазақстандықтың үлесі бар сол неден. Неге соны бөліп бермейді? Міне, қаншама жесір әйелдер, өзің мына осы биыл көрдік, 4 февральда 5 қыз жанып кеткенде, міне, қанша аналарымыз шықты, көп балалы аналар, үйсіз, күйсіз, барлығы жылап шықты, тұрып жатқан үйлерін көрдік, көрдік барлығымыз, бәріміз көрдік. Қандай жағдайда? Соларға өздерінің үлесі жоқ па еді? Осы біздің жер байлығынан сатылып жатқан, жер байлығы сатылып жатқан ақшадан олардың үлестері жоқ па? Олар қазақстандық емес па? Олардың ата-бабалары осы Қазақстанды қорғауға атсалысып, барлық қазақ тұрған емес пе еді? Міне, пайғамбарымыз саласа алмай айтады. Біреудің ақысын жеген өте ауыр күнә дейді. Енді жетім жесірдің ақысын жеген одан да үлкен күнә дейді. Мұны сонша жетім жесірлерді жылатып, қақсатып, зарлатып, өздеріміз шетелдерден Швейцария бар ма, Германия бар ма, Англия бар ма, барлық жерлерден үйлер алып жатыр, қаяқша алып жатыр. Кішкене ойласа болады ғой, көп ақылдың керегі жоқ болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам қызым Фатимаға, неберем Хасен Хусейнге ақша жинап қояйын деді ма? Абу Бәкір разияллаху анху ақша жинап дүние жинап қояйын деді ма? Омар разияллаху анху қандай болды? Хафса анамызға. Омар разияллаху анху халифа болған кезде Хафса анамыз айтқан екен, енді тойып қарнымыз жейтін, қарнымыз тойып тамақ жейтін болдық дегенде Омар разияллаху анху ашуы шығып, ей сен пайғамбардың әйелі бола тұра осы сөзді айттың ба деп. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам қандай өсиет берген еді? Қарындарыңды тойғызып, өздерің жақсы өмір сүріңдер деді ма? Сонда қызын ұрысып берген Хафса анамызды. Мен халифа болсам да, о недегі байлықтың барлығы халықтық, о менікі емес, әкеңдікі емес деген екен. Соның үшін мынау біздің қазақстандық байлығы бір Назарбаевтікі емес, бүтін халықтікі. Соны айтатын мұсылман қайда? Жаңа Құранды оқыған адамдар қайда? Хадисті оқыған адамдар қайда? Пайғамбар осындай жол көрсеткен бе еді? Шындықты айтыңдар демеген бе еді? Құранның Бақара сүресінің 42 аятында не деп тұр? Уалла талбисул хаққа бил батил ва тактумул хаққум антум тааламун демеді ма? Ақиқатты бұзықтыққа араластырмаңдар. Шындықты біле тұра жасырмаңдар демеді ма Құранда Алла Тағала? Көп сөз есекке жүк. Айта берсең сөз көп. Біз мұсылмандар, әрбір мұсылманды жаннатқа кіруіне атсалысуымыз керек. Шайтан 24 сағат бойы адамдарды уасвас қылып, тозаққа алып кетуге әрекет жасайды екен. Біз 24 сағат емес, күніне 1 сағат, жарты сағат хотя бы мұсылмандарды тура дінге, исламға шақырып, ақиқат айтатын болсақ, мына біздің қазақ бауырларымыз діннен безбейді. Соның үшін ақиқат айтатын болсақ қана артымыздан жаңағы еліміз, халқымыз еретін болады. Соның үшін сөзімді айта берсең сөз көп. Айта берсең сөз көп. Мен де 20 жылдан бері исламды үйреніп келе жатырмын. Ешқай жерде ұрлық жасағанға көмектесіңдер деген жоқ. Біліп тұрып, біле тұра өтірікті, біле тұра шындықты жасырмаңдар деп тұр. Соның үшін әзір мына интернет дамыған заман, әзір қазақтың барлығы, елдің барлығы көріп отыр, елде не болып жатқанын, не қойып жатқанын. Мына Қытайға сатылып кетіп жатқанымызды бәрі біліп отыр. Соның үшін көзімізді ашайық. Бұл тек қана Мұхаммед Жанға емес, барлық мұсылманмын деп жүрген бауырларға тиісті бұл сөз. Бәріміз мұсылманбыз, ақиқатты айтайық. Ақиқатты айтайық, болды. Құранда Алла Тағала ақиқатты айтады, ақиқатты айтуымыз керек, басқа ештеңке емес. Жақсы, ассалаумағалейкум, рахматуллаһи ва баракатуһ.